қағбаға қажылық және умра жасауды аңсайтындар өте көп бірақ оның қажеттіліктері мен жолына жұмсар ақшаға ие емес бірақ аллах тағала өзінің мейірімінің кеңдігімен олар және басқалар үшін сауабы бойынша қажылық пен умраға тең жеңіл амалдарды бекітті әрі солардың бірі егер адам таң намазын мешіт жамағатымен оқып сосын сол жерде күн шыққанша отырып аллаһты зікір етсе, кейін тұрып екі ракат намаз оқыса соған қажылық пен умраның толық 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 сауабы болатыны және кім үйінен дәрет алып шығып құба мешітіне келіп сонда намаз оқса, соған умраның сауабы жазылады ал рамазан айында жасалған умра пайғамбармен саллаллаху алейхи уассалам бірге жасалған қажылықпен тең сондай ақ кім үйінен дәрет алып парыз намазын оқуға шықса соның сауабы ихрамдағы қажының сауабындай болады ал кім дұханың таспихына тек сол үшін ғана шықса сол умраның сауабындай сауап алады және кім қажыны керегімен жабдықтаса немесе оның отбасына ол жоқта қамқорлық жасаса соған сол қажының сауабындай сауап болады Әр оның сауабынан еш нәрсе кемітілмейді әрі қажылық пен умраға тең әрі ешкімге қиын соқпайтын амалдарға сондай ақ әр парыз намаздарынан кейін отыз үш реттен субханаллах әлхамдулиллах және аллаху акбар деп айтуда жатады абу хурайрадан аллаһ оған разы болсын бірде пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалям кедейлер келіп мал мүлкі көптер ақыреттегі жоғары дәрежелер мен сақталып қалатын нығметтерді алып кетті олар біз сияқты намаз оқиды әрі біз сияқты ораза ұстайды бірақ олардың мал мүлкі көп болғандықтан солармен қажылық умра және жихад жасайды және садақа береді деді сонда ол саллаллаху алейхи вассалям сендерге егер сендер соны істесеңдер өздеріңнен озып кететіндерге қуып жететін әрі тек тура сондай амал жасағаннан бөлек сендерге ешкім қуып жете алмайтын әрі сендер өздерің солардың арттарында қалып кеткендерден жақсырақ болатын нәрсеге ба. әр парыз намазынан кейін 33 үш реттен тасбих тахмид және тәкбир айтыңдар деді